ешқандай адамның өмірін ақшамен өлшеуге болмайды. 100 миллион, миллиард әлемнің ақшасын жинап алып келсе де, сенің денсаулығыңа татымайды. Ал бізде енді проблема не, біз қозғалмаймыз, өкінішке орай. Адамдар білсе мүмкін жасамайтын шығар. Халық білгеннен істей қойса, онда өте жеңіл болатын еді. Өкінішке қарай бүкіл жүйе сондай. Сондықтан бүгін осындай жағдайға біз тап болып отырмыз. Қазақстанда бұны мемлекет қолына ала қояды деген сенім жоқ. Бүгінгі мәмстің былығын кешегі депутаттар шулатып айтып жатыр. Қанша миллиардтаған ақша ұрдалған, қаншама миллиардтаған ақша қалтаға кеткен, ешкімге ешқандай көмек көрсетпеген. Ешқандай әлемнің медицинасы Қазақстанға емес, әлемде емдеп жатқан жоқ. Әлемдік проблема. Әлемдік проблема. Бұл Қазақстандағы емес, бүкіл әлемдік проблема. Дәрігерлерге мемлекеттің бекітіп берген заңды түрмен адамдарға өмірлерін қысқартып жатыр. Ол үшін оларға ешкім қылмыстық іс қозғамайды. Заман солай, жүйе солай. Армысыздар, біздің құрметті жаңа қазақ каналының көрермендері. Жаңа Қазақстанды жаңа қазақтар ғана жасайды. Сондықтан біздің студияға үнемі жаңа ойы бар, жаңа бір идеясы бар, халыққа көрсететін бір жаңалығы бар. Жаңа қазақтарды мен іздеп, теріп шақырып отырам. Соның бірі Берік деген азамат, Ақтөбеде мединститут бітірген, қазір ары қарай оқуын жалғастырып жатыр. Әлеуметтік желіде халыққа ағартушылық жұмысымен айналысып жүр. Денсаулықты қалай сақтау керек, адамның физиологиясы жайлы. Кез келген адам келісетін шығар, адамға ең қымбаты, оның қымбат нәрсе оның өмірі, тірі болғаны, тірі болғанда жай ғана тірі емес, денінің сау болғаны. Ешқандай адамның өмірін ақшамен өлшеуге болмайды. 100 миллион, миллиард әлемнің ақшасын жинап алып келсе де, сенің денсаулығыңа татымайды, солай ғой. Сондықтан, егер сенің ең қымбат нәрсе денсаулығың болса, әрбір адамда өзінің денсаулығы жайлы жақсы қалыпты түсінік болуға тиіс. Мен қазір 2 жылдың ішінде жанымен тәннен қанша мың адам өтті, менің түсінгенім қарапайым адамдарда, тіпті ол ғылым докторы болсын, техникалық, математикалық докторы, қандай оқыған адам болсын, денсаулық жайлы түсінігі мүлде нөл десе болады. Ал Берік, өзің бұл YouTube каналын қарадым, 20 мыңдай тіркелуші бар екен да, Инстаграмда қанша? 30 мыңнан астам. ТикТокта? 60 мыңнан астам. Бір қауым адамды әлеуметтік желіде жинағып, соларға бір дәріс оқып жатсың, және денсаулық жайлы көптеген кеңестер беріп жатсың. Бұл мен не үшін айналысып жүрсің? Барлығы айырылыспайды ғой. Өзің жайлы қысқаша айтып кетсең. Армысыздар. Ең алғаш рахмет көп шақыртуыңызға, бүгінгі подкастқа келіп отқаныңызға. Негізгі мақсат, өзім медицина саласында жүрмін. Өкінішке орай бізде қазақ тілді ақпараттың аздығына байланысты біздің қазақ тілді халқымыздың арасында медициналық менталитет өте төмен дамыған. Өте төмен. Оны күнделікті қарапайым адамның өмірінен көрсек болады, қазақ отбасының. Соған қарап, енді біз өз медицина саласында оқып келе жатырмыз, қанша уақыттан бері терең оқып келіп, осы салада даже осы медицина саласындағы мамандарға білім беріп келе жатырмын. Ең соңында осы халықтың өмір салтына келіп тақалады да, халықтың осы медициналық менталитеттің болмауынан өте үлкен қателіктер кетеді. Мысалы, қазіргі уақытта жап-жас қыздар тұрмыс құрған, бала көтере алмай өте көп санында, жай ғана түбі сол орысша айтқанда образ жизни, өмір салтына келіп тақалады. Бұның барлығы осы халықтың медициналық білімінің болмауынан. Мен қазіргі уақытта видеоларыма қараймын, ақпатына қарапайым тақырыптар атып жатыр да, просмотрлар өте көп. Бұл сөз халық оны білмейді деген сөз. Қаншама адам элементарный заттарды білмейді. Біз үшін енді оқыған адам үшін элементарно, бірақ халық оны білмегеннен кейін менде уже ой пайда болды, идея пайда болды. Әлде де көбірек жұмыс жасау керек, көбірек осы қазақ тілді аудиторияны медициналық біліммен қамтамасыз ету керек деген миссия, мақсат. Өте тамаша. Осыны көріп отырған көрермендерге айтатыным, соңына дейін тыңдауға тырысыңыздар. Сіздерге ең пайдалы деген бір ақпараттарды біздің YouTube каналының көрермендеріне беруге тырысайық Берік. Жақсы ма? Осының ішінде енді бірінші адамдардың өмірін қысқартып, былайша айтқанда ажалынан бұрын өлтіріп жатқан ең жиі кездесетін аурулардың атын айтып кетші Қазақстанда. Ең көп әрине онкологиялық аурулар, аутоиммунды аурулар өте көп. Және де өте көп аурулар иммундық жетіспеушіліктің фонынан дамып жатыр. Сонымен қоса жүрек қан тамыр жүйесінің аурулары. Менің естуімше жүрек қан тамыр аурулар жүйесі, яғни инфаркт, инсульт бірінші орында тұр. Онкология, содан кейін ішкі ағзалардың ауруы. Қалған ауруларды жеке-жеке айтуға болады, бірақ оның барлығы түбі иммундық жетіспеушіліктің фонында болып отыр ғой. Иммундық жетіспеушілік. Соның фонында өте көп ауру дамып жатыр.
Соның бірі белсіздікте және жүкті бола алмауда. Ол да бір бедеулік аурудың түрі ғой. Осылардың алдын алу үшін осы қарапайым адам, жаңа айттым ғой, көптеген аурулар дұрыс өмір сүру салтын ұстанбағандықтан, зиянды бір әдеттері көп болғандықтан ауырып жатыр. Қазіргі белең алып тұрған соның ішіндегі бірінші, екінші, үшінші орында не деп айта аласыз? Әрине, ең бірінші денсаулық деген маңызды заттың бірінші орында тұрмағаны ғой. Аға, сөзіңізді бөлейінші мен. Менде жақында бір мындай жағдай болды да, оқиға. Жақынымыз өтті, жасы келіп, жасы ол өткен кезінде мен емханада кезінде жанында болдым. Көмектестік экстрен ситуацияда. Жасы қаншада? Жасы 46-да. Шамамен. Өмірден озды. Өмірден озғаннан кейін бүкіл туысқандары келіп назарын беріп жатыр да, жаңағы өлгеннен кейін көмектесіп жатыр да. Енді мен ол үйде қонақта жүрмін ғой. Бұл зат бүкіл көптеген қазақ отбасыларының туысқандар арасында болып жатқан зат. Қонаққа келеді, тамақтарын көресің, тек қантқа бай тамақтар. Бешбармақтың өзінде етіне қамыр, глюкозасы көп болады да. Жайлап қарап отырам, түнде де тамақ жеп жатырады. Қонаққа келсе түнімен тамақ жейді, күндіз. Әрине, оны түсінбейді олар. Бірақ та өлтіріп жатыр да өзін. Тірі кезінде өлтіріп жатсың, өлгеннен кейін сен оған бүкіл назарың кетіп қалды. Андай адам еді, жылап айтамыз да. Мен сол кезде бір менде ой пайда болды да, не үшін біз осы адам өлгеннен кейін барып оны құрметтейміз? Оған дейін біз осы жағдайды жасауымыз бір ұйымдастыру керек сияқты біздің қоғамда ше. Енді осы жауаппен мен қазір сіздің сұрағыңызға жауап бергім келіп отыр да. Енді тірі кезінде сол заттарды біз ұйымдастыруымыз керек та, салауатты өмір сүру салты. Қазіргі уақытта ең үлкен бұл аурулардың дамуының себебі бұл өмір салтының өзгеруі біздегі, яғни отырықшы жұмыс. Адамдар көп қозғалмайды бұрынғыдай. Сол қозғалыстың аздығы өте көп аурулар алып келеді. Мысалы, кез келген ауруды алатын болсақ, ол аурудың түбі, медицинада патогенез деп айтады, түбіне кіретін болсақ, қан айналымының нашарлауынан болады сол жерде. Мысалы, кез келген варикоз, қарасаңыз, қан айналымы дұрыс емес, қан айналымы дұрыс емес болғаннан кейін клеткаға қоректі заттар, оттегі дұрыс бармайды. Бұл ғана өте көп аурудың негізгі цепі сол. Ал бізде енді проблема неде? Біз қозғалмаймыз, өкінішке орай. Біз қозғалмағаннан кейін неше түрлі ауру шыға береді. Соның фонында бірнеше ауруша, бір ауру емес, бірнеше аурулар дами береді. Мысалы, қазіргі уақытта кеше жақында ғана мен үлкен бір зерттеп анықтадым да, қанда pH деген болады. Қышқыл, сілтілік, тепе-теңдік. Қанның құрамында қышқылды заттар болады, сілтілер болады. Қышқылы өте көп болады сілтіге қарағанда. Бірақ сол екеуін баланста ұстап тұратын бір буферный система деген ұстап тұрады да. Бірақ біздің қазіргі жеп жатқан тамақ, глюкоза болсын, тәтті тағамдар, біздің стрессіміз, оның барлығы осы қышқылдықты жоғарылатады. Ал осы қышқылдық жоғарылаған кезде біздің ағзадағы өте көп аурулардың дамуына жағдай жасалады. Қарапайым біздің қанымыздың қышқылы кішкене көтерілді ма, бүкіл қан клеткасы жұмыс жасамайды, и содан бүкіл ауру даму көз басталады. Мысалы, қарапайым иммунитет қышқылда, яғни кесенің ортада жұмыс жасамайды. Ол щелочный ортада жұмыс жасайды. Бірақ біз оған щелочный болуға жағдай жасамай жатырмыз. Сосын иммунитет төмендейді, сөйтіп жайлап созылмалы хронический аурулардың көзі басталады. Бұл енді бір ғана себебі. Бізге мыңдаған адамдар келген кезде солардан сұрасаң, ешқайсысы білмеймін, ауру қайдан жабысты, неғып мен ауырып қалдым, неге басқа бір адам ауырмайды деген сұраққа жауап іздемейді екен. Және ол дәрігерден де сұрамайды, аурудың түпкі себебі қайда деп. Содан мен соларға сұрақ қоямын. Сенің ауруың төтелей Алладан, Құдайдан келді ме? Құдай осыған кінәлі ме десең, ойланып отырды да жоқ дейді. Мен айтамын, Абай атаң айтады, ауруды жаратқан Құдай, бірақ ауыртқан Құдай емес. Құдайды кінәлама. Біреу қастандық жасады ма? Мысалы, осыны тыңдап отырған сіздің де бір жеріңіз ауырса, соған Құдай кінәлі ме? Тікелей төтелей жіберді ме Құдай? Жоқ. Біреу қастандық жасады ма? Саған егіп кетті ме бұл ауруды, бір әдейі қаскөйлікпен ауыртты ма сен? Жоқ. Онда не болды? Онда яғни сен өзіңнің білместігіңнен, бір сауатсыздығыңнан. Солай ғой? Бірақ соған адамдар жауап іздемейді. Өкінішке орай. Өкінішке орай. Жаңа берік қышқыл сілті орта жайлы айтып кетті. Сол жерде енді қанды сілтілендірудің сілті ортада бүкіл патогендер өмір сүре алмайды дейді. Сілті ортада жақсы сілті болса, иммунитет жақсы жұмыс істейді. Қышқыл ортада патогендер өте көп болады. Қанды сілтілендірудің ең тиімді тәсілдері? Бірінші, минералды тұздарға бай су. Тұз ол сілті. Ол біздің pH-ті сілтілендіреді, жақсы көмектеседі. Сонымен қоса сүтті тағамдар. Сүттің өзі ол сілті тұрысымен. Солай қатты көмектеседі біздің ағзамызға. Сүтті тағамдар тұрақты қолдану, pH-ті нормасы тұрады. Қараңызшы, pH. H деген сутек. Сутек бұл біздің ағзамызда қышқылды сақтап тұратын негізгі зат. Қышқылды состав етіп тұрған.
соған байланысты pH деп қойылған да, неге сілтіні қойған жоқ оны? Себебі біздің ағзамызда pH нормада көп өндіріліп тұрады. Ал бүкіл ағза оны түсірем деп ресурсын бәрін құртып тастайды, содан анемия болады, бүкіл ауру содан шығады да, ресурс бітіп қалады. Ал біз соған поддержка беріп тұруымыз керек, қолдап тұруымыз керек жаңағыдай. Біздің қазіргі ішіп жатқан фильтрленген су, оны pH метрге салсақ, ол қышқыл да. А 7-тен төмен ол қышқыл уже. 7 бейтарап. 7-тен жоғары болса сілті деп айтылады. Біз соны алып, ағзамызда қышқылы көмектесуіміз керек қой сілтіге соны. Ал жаңағы сүтті тағамдар, айран, сүт, қымыз, оның барлығы сілті бізде көмектеседі. Сүтті тағам дегенде ара жігін ашырату керек та. Негізгі қарапайым түйенің, сиырдың сүті біз үйреніп қалған. Соны шайға қатып ішу, сүт ішу үлкен адамның ағзасы оны қорыта алмайды. Тек қана қышқыл ашытылған айран, қымыз, шұбат, құрт, басқадай оны сөйтіп ішуге болады, ферменттелген сүт. Ал қазақтың қазір 60-тан асқан адамдарын қарасаң, бәрі үйрек сияқты, қаз сияқты шайқалып жүреді. Осында келген адамдарда кімнің буын ауырады десең, 150 адам отырса, соны 100 қол көтереді ғой. Артрит, артроз. Неге дегенде көбінесе сүтті шайдың кеселі осы. Сүтті шайдың кеселі. Сондықтан осыны тыңдап отырған адамдар 80-90-да емін еркін тізе буындарың ауырмау үшін сүтті шайдан мүлде бас тарту керек. Келісесің бе? Иә, сіздің айтып жатқаныңыз өте дұрыс. Жасы үлкейген сайын осы сүтті ыдырататын фермент жетіспейді. Ол өте дұрыс. Тізеге барып тұз жиналады, бұзады. Оны келісемін, бірақ жас кезде неге де айтармаға біздің ішіп жатқан суымыздың бәрі минералды болатын болғанда бұл проблема болмайды еді біздің елде. Бірақ біздің ішіп жатқан суымыз су емес қой. Тәтті сусындар, чай, ол су емес қой бізге. Вот сол судың орны басылмағасын біз ағза қиналып жатыр қышқылды баланста тұруға. Қышқылдықты қалай, қаның қышқыл болып кетті ме, сілті ме, жалпы қалыпта ма, жоқ па, қалай анықтайды? Қан анализінде pH деген бар. Қанның pH 7-35, 7-45. 7-тен 45-тен жоғарылау сілтіленуі, 7-45-тен төмендеу, 35-тен төмендеу қышқылдану деп айтылады. Көбіне 45-тен жоғары өте сирек кездеседі, төмендеу көп кездеседі. 35-ке жақындады уже патология, ағза қиналады. Мысалы, ауа жоқ болса біз өмір сүре алмаймыз ғой. Қанның pH төмендесе қан дұрыс жұмыс жасамайды деген сөз. Енді негізгі қаннан тікелей алып анализ жасау өте қиын, ол мүмкін емес, өйткені қанды алған кезде ауаға бір қосыла салысымен ол бірден өзгеріп кетеді, оны басқадай косвенный методта жанама тәсілдермен анықтап жатады, бірақ адам өзі сезеді. Сілті ортада бактерия, вирус, грибок, паразит, даже онкология клеткалар жойыла бастайды. Керісінше иммунитет жақсы жұмыс істей бастайды. Ал енді өзің мысалы аудиторияны жүргізіп жүрсің. Инстаграм, кері байланыс ұстап отырасың. Қандай адамдардың сұрағына қарап, қазақ халқының адамдардың қандай сұрақ көп мазалайды, қандай мәселе көп деп ойлайсың? Бізде қазір сізге жаңағы қышқылдың несінде фонында көп ауруға мысал келтірдім да. Бізде қазір тағы бір ауру, ол айтамын сізге инфаркт, инсульт дедіңіз ғой. Қозғалыстың аздығының фонында. Мен сізге оны былай түсіндіріп берейін. Адам аз қозғалғаннан кейін бізде білесіз ғой, бейберекет тамақ жей береміз. Глюкоза қанда көбейеді. Қанда глюкоза көбейгеннен сәйкесінше инсулин бөледі ұйқы безі. Инсулин көп өндіріле бергеннен кейін инсулиннің резистенттілік дамиды уақыт өте келе. Мысалы, қазір қолмен көрсетейін. Инсулин норманда қанда анализ жасап отырсақ, былай тұру керек та, ол балына болып түсу керек. Ал сен тұрақты түрде тәтті зат, бізде таксистермен отырсақ та жолда көреміз, энергетик, жанында энергетик. Ол инсулин бір көтеріледі, осымен кетеді да. Ол рецептор сезім талдығын жояды. Сонымен екінші типті қант диабеті дамиды. Енді қараңыз, екінші типті қант диабет деген сөз жировой гипотоз деген сөз. Инсулин әсер етпей қалды ма, бауырды май басып бастайды. Бір аурудың фонында, бір ғана көмірсутек тағамын көп жеудің фонында басталды ма, жировой гипотоз, ары қарай бауырда холестерин көбейіп бастайды, қанда холестерин көбейіп бастайды. Ол қан тамырға жиналып атеросклероз, миға барып атеросклероз шығады. Ол инфаркт, инсульт ишемический. Жайлап көріңіз, бір ғана фактор бірнеше ауруды дамыта береді осылай. И бір ғана әрекет соның бәрін құртады. Мысалы, кардиологқа барсаңыз, жүріңіз дейді, көбірек қозғалыс, осы холестерин синтезін басады, энергияны жұмсап береді бізге, азайтып береді, қандағы инсулин төменге түсіреді. И глюкоза сол жерде жойылады деген сияқты. Аштық қой бұл жерде. Бұл жерде аурудың себебі қарапайым ғана. Егер қандай академик профессорға барсаң да, бүйтіп айтуы тиіс негіз. Көп қозғалыңыз, кеше тамақ ішпеңіз, су белгілі мөлшерде ішіңіз десе, адамдарға бір оңгейін қанты бар тамақтан бас тартыңыз десе, бір өтте қарапайым, орысша айтқан бір банальны, түкке тұрғысыз бір әңгіме айтып жатқан сияқты. Күлкілі нәрсе сияқты. Ал шындығында да бүкіл аурудың себебі сонда. Бүкіл аурудың себебі сонда. Енді
осы жерде осы бізді көріп отырған ағайындар болса, ең бірінші жау тәтті тағам. Әрине. Қант қосылған. Қант деген ол кәдімгі химиялық тағам. Қант деген. Ол табиғи тамақ емес, былай қарағанда табиғи сияқты. Ал шындығында да қызылшаны, қант тростигін алады, заводқа апарады, түрлі химиялық процестерін өткізеді. Соның ішінде ең керек қантын, тәттіні сахароздан алып қалады. Ол сенің ағзаңа үлкен соққы жасатады. Соң содан кәмпит жасайды. Пальмовый масло, пальма майын қосады. Түкке тармайтын. Соң тәп-тәтті адамның тәбетін қоздырады. Егер қант алып тастаса, Қазақстанда аурудың саны қанша пайызға азаятын еді деп ойлайсыз? Мүлде қант тұтынбайды деп қиялдап көрейікші. Қантты, шақпақ қантты да, құмшекерді де, кәмпитті де, қант қосылған тағамдар, тәтті сусындар, печенье, торт, пирожныйдың бәрін бір күнде жоқ болып кетсе Қазақстанда. Осыдан бір 200 жылдағы сияқты, бұрын сияқты. 70-75-80 шамасында азаяды, потому что басқа ауруларда себептер басқаша ғой. Аға, мына жерде мен қоса кетсем бола ма, рұқсат болса? Қантты тағамдарды шығарылып жатқаны, оған потребность, сұраныс бар деген сөз ғой. Енді осының сұранысына келейікші. Не үшін біз қантты тағамдар етке қарағанда аз жейміз? Ет тұрса, қант тұрса, етке тойғаннан ет жей алмаймыз, бірақ қантты жегіміз келе береді. Қант бұл біздің ағзамыздағы ең оңай энергияға айналатын өнім. Сол себепті ағза, білесіз өзіңіз, ми өте қатты энергия жұмсайды. Ми енді өліп қалмау үшін энергияны көбірек ағзаға жинағысы келеді. Сол үшін көп адамдар семіруге бейім болып келеді. Сол үшін адамдар аш болса бірден тамаққа бәрін жинастырып тамақты бірінші орынға қояды адам аш болған кезде. Себебі миына жақта энергиясы қалып қоймау керек. Себебі ми тек қана глюкозаны пайдаланады. Ал басқа органдар жаңағы белокты май тұтына береді, бірақ ми тек қана глюкозаны пайдаланғаннан кейін біз тек қана глюкозаны жей береміз. Ми сондай энергияны қажет ететін орган болғасын. Ал енді бұл инстинкт қой. Бірақ енді инстинктті қабылдай беретін жануар емеспіз ғой. Кете береді, инстинктпен жүре беретін. Біз адам сана берді ғой бізге. Сана бергеннен кейін оны біз басқаруымызға болады да. Саналы түрде оны басқарып қолға алсақ болады. Осыны главное түсіну керек та, не үшін біз глюкоза көп жеп жатырмыз? Оның основасы осында. Сонымен қоса бұрында өзіңіз айтқан шығарсыз соны. Бұрынғы уақытқа қайтатын болсақ, жаңағы матамен оралып жүретін, жапырақпен оралып жүретін кезінде, ол кездерде өмір сүру салты басқаша болды, тамақ аз болды да, өзі қант аз болды. Сол кезде біздің миымызда қалып қойған жат бар, ДНК-мызда қалып қойған жат бар. Ол кезде аштық көп болды ғой. Бір күн киіктің етін жейсің, ары қарай жоқ деген сияқты. Сол кезде ағза өзіне депо жинап қалуға тырысты да. Сол себепті глюкоза жедік, адам көп семіріп кетеді. А мида бұрынғы память әлі бар. Сол памятьті сақтап қалған, қант түсті ма, бірден болды. Қорға жинау керек. Давайте қорға жинаймыз деп сақтай береді, и содан сол памятьпен жүріп жатыр. Бірақ қазір өмір салты ондай емес қой. Бірақ біздің ағзамызда, ДНК-мызда әлі сол жат болғасын, біз соны осознанно түрде түсінуіміз керек та. Біздің қалауымыз сол жағдай болып жатыр, бірақ оны біз сырттай басқара аламыз. Оны тамақты диетаға ауыстыру сияқты жағдай. Енді бұны дінде нәпсі деп айтады, ғылымда тәуелділік деп айтады, тәттіге тәуелділік. Мысалы, Кока-кола, қарапайым Кока-колада тәуелділіктің өзінен шығу қиынның қиыны. Сол сияқты тортқа, кәмпитке, қантқа тәуелділіктен шығудың, оны тастап кетудің, бас тартудың қиынның қиыны. Не істеу керек деп ойлайсың? Осыны қанттың зиян екенін, кола сияқты сусындардың зиян екенін білмейтін адам жоқ шығар. Қан диабетіне шалдығып жатқан, онкология шалдығып жатқан түбінде осы тәтті тағамдардың кесел екенін білмейтін адам жоқ. Бірақ бас тарту қиын. Қазақстанда Кока-коланың өзі тек қана 500 миллиард теңгеге жылына Кока-кола сатылады. Енді қант кәмпит қаншаға сатылатыны одан 3-4 есе көп шығар. Былайша айтқанда адамдар өз ақшасына өзі ауру, өз ақшасына өзі өлім сатып алып жатыр. Құтылудың жолы қалай деп ойлайсыз? Мысалы, сіз қойдыңыз ғой, сіз жемейсіз, мен жемеймін 5 жылдан бері. Мен үйрене салысымен қанттан бас тартқан. Үйрене салысымен? Үйрене салысымен үйге тыйым салдым. Бірінші жылы мен оқыдым, сол кезде денсаулық жайлы көп оқыдым. Бұны орыстар айтады, белая смерть. Соны тұздалған қияр, тұздалған қызанақ, помидор, қант біздің үйде тыйым салынған. Шошқаның етіне біздің отбасы үшін қант не екеуі бір деңгейде. Мен өзім жағына түсінгесін автоматын қойып тастадым. Енді мен мүмкін осы ақпаратымыз, осы түсіріп жатқан подкастымыз соған әсер етер. Түсіндірдік қой кішкене болсын адамдарға. Менің де мақсатым сол да, осы жерге келгендегі мақсатым, әлеуметтік желіні жүргізу мақсатым. Адамдар білсе мүмкін жасамайтын шығар. Білмегесін жасап жүрген шығар мүмкін. Мен білдім, мен өзгердім да. Ол оңай болса, орталық телеканалдан медицина министрліктің болмаса бір 5-6 профессор шығып бүкіл телеканалдан, бүкіл әлеуметтік желіден айту керек, қант көп жесең, қант қосылған тамағындарды көп жесең, қант диабетіне шалдығасың, онкология шалдығасың,
семіздікке шалдығасың, аурулардың бәрі осында тұр деп айтқанмен халық білгенінен істей қойса, онда өте жеңіл болатын еді. Былай айтсақ дұрыс болатын сияқты. Мысалы, мен қазір өте жас балдар маған жазады, әйелім ВКДШ болып жатыр. Гинекологмен сөйлесем, жаңағы тек чипсы жеген тамақтар, сондай тәтті заттар. Конечно, бала көтере алмайды. Ағзаның күші жоқ бала көтеруге. Енді ойлаңызшы, ертең балаң Құдай сақтасын, ешкімге бұйырмаймын мұны. Ертең балаңыздың денсаулығы жоқ та, үйленетін кезде бала жоқ мысалы. Өте көп қазіргі уақытта актуальный тақырып. Ертең 50 жаста эндокринолог ғалымдардың жоспары бар, анализі. 2 адамның бірінде сахарный диабет. Енді сіздерге мына жерге фотосын жарайық. Сахарный диабетте адам аяғына айырылып жатады. Мен қорқытқым келіп тұрған жоқ, бұл факт та, ампутация деген бар. Аяқты кесіп жатады, себебі аяқта глюкоза уже шірітеді. Қатты медициналық түсіндіріп қояйын. Қантты диабет жай ғана айтып отырмыз, бұл өте қауіпті ауру да ол. Аурудың әрине жақсы жаманы жоқ, бірақ та қараңыз да қандай ауру екен. Қазіргі сіздің әрекетіңіз болашақта соған апарады. Мысалы, қарапайым инфаркттың өзі бір 30 жылда, 20 жылда дамиды да, ол бір күнде дамымайды. Сол себепті ол бір күнде емделмейді де. Ары қарай өмірде тоқтап қалып отыр қаншама адам. Сол себепті қазіргі жасаған кішкентай әрекетіңіз болашақта сондай жағдайдың болуына алып келеді. Қазірден бастап сол әрекетті тоқтатсаңыз, болашақта ол ауру болмайды да, Құдай қаласа, ниетіңізге байланысты деген сияқты. Жарайды, шындығында да аурудың мынаны түсіну керек та, Құдай саған тікелей жіберген жоқ. Біреу қастан жасаған жоқ. Яғни бүкіл мәселе өзіңдің бір қателіктерің дұрыс іс жасамағандықтан. Мен келген шынығушыларға бізге ауру адамдар келмейді, бізге ауру деп айтпаймыз. Бізге айтам, иммунитеті әлсіреген осал адамдар келеді. Мен соларға айтам, 5-ақ нәрсе. Зиян тамақ, шала ұйқы, аз қимыл, химия, содан кейін стресс. Бүкіл ауруды қазып келсең, осы 5 нәрсеге келіп тіреледі. Ona қарай қазып қалсаң, адамның миына барасың. Бұның бәрін істеп жатқан адамның миы, мына жерде тұрған ерік жігердің осалдығы, содан кейін енді нәпсі деп айтады. Көбінесе сол кеселде. Енді жарайды, аурудың себебі сондай көп емес, жаңа 5-ақ нәрсе. Сол химия, онан кейін аз қимылға тағы да қате қимыл деп айтуға болады. Яғни грыжа болатыны, адамның протрузия болатыны, артрит, артроз болатыны көп жағдайда адам дұрыс қимылдамаған кезде мертігіп қалып жатады. Мертіккен деген сөз міндетті аяқ сыну емес, бұлшық еттерде фиброз болуы, фибромиалгия болуы, протрузия грыжаның есебі содан. Ал енді емдеу жолы. Жарайды, бұдан сақтану қиын, нәпсі деген бар. Мысалы, егер жеңіл болса, темекі, арақ, кола сияқты сусындарды тастап кетуші, шындығында тастау қиынның қиыны. Миға кіріп кеткен құрт, ауру қалса әдет қалмайды дейді. Біздің негізгі осы жерде айналысатынымыз 80-90% сол миындағы кірген құртты тазалап шығару. Мысалы, темекіден құтылу қалай, наркотиктен құтылуға, наркотик кішкене күрделеу, дәл сол сияқты қанттан құтылу, диванда жату жалқаулықтан құтылу, телевизор көріп, телефон шұқылау арқылы ұйқыны бұзу, бұның бәрі тәуелділік. Кәдімгі тәуелділік, зависимость. Одан бүйтіп адам бір естіп тастайын деп тастай алмайды оны. 10 шақты жыл күресіп келе жатыр, көптеген адамдар, бірақ ешқандай нәтиже беріп жатқан жоқ. Ал қазіргі ем қалай болып жатыр осыны? Қалай? Енді сен сол медицина оқығаннан кейін сендер емдеуді үйренесіңдер. Аурудың жаңа этиология дейді, түпкі тамыры қайдан шықты. Соны бірақ өкінішке қарай қанша маған бір 500-дей медиктер келді ғой. Солардың мен ешқайсынан нақты осы аурудың себебі мынау деп этиологиясын дұрыс айтып бере жатқан бірде бір дәрігерді көргем жоқ. Мен өте қатал тікелей айтам. Дәрігер деген сөздің түбірі дәрі. Бұл басқадан шықпаған, дәріден шыққан. Дәрігер дәрі жазып беретін адам. Медицина деген сөздің түбірін ары қарай қарасаң, медицин деген дәрі деген сөз. Мысалы, мен айтсам, give me a medicine десем, дай мне немного лекарств, маған кішкене дәрі бер деген сөз. Яғни дәрігер дәрі сататын адам. Ренжісеңіз де, ренжімесеңіз де, осы жерде дәрігер отырса, туыстарыңыз отырса, әр нәрсенің өз атымен айту керек қой. Олар дәрі сататын сауда агенті, торговый агент. Фармацевтика индустрия шығаратын, дәріні сататын. Өкінішке қарай бүкіл жүйе сондай. Егер мен медицина оқысам, мен де солай болатын едім. Аурудың себебін жойып жіберу мүмкін емес шығар. Бүкіл шығарып жатқан тамақ индустриясы. Қант шығарып жатқан, кәмпит шығарып жатқан, торт шығарып жатқан, кола шығарып жатқан, темекі шығарып жатқан заводтардың бәрін тоқтап, жоқ болып кетуі, адамдардың тұтынбай кетуі, бұлай көз алдыға елестету қиын. Ол миллиардтап шығарылады, адам нәпсі осал шығара береді. Ал емдеу қалай болып жатыр? Қалай емдеу керек?
не оқып жатсыңдар? Сізді жалпы дәрігерлер солай айтатыныңызды білемін. Енді оны әрине келісемін бір жағынан. Қараңызшы, біз дәрігер адамға қандай пациент келеді? Жағдай нашарлап тұрған кезде келеді. Ол басталып жатқан кезде келмейді. Қашан ушығып біткен кезінде келеді. Енді дәрігер де сол кезде, сол жағдайда уже ситуацияға байланысты ем тағайындайды. Әрине ол жерде 100% емдейді деген ешкім гарантия бермейді. Енді дәрігерде басқа варианттар жоқ ол жерде. Шыны керек. Бәрін бітіріп болғасын келіп тұрғанда, тем более біздің қазақтар бәрін шаршап бітіп өлейін деп тұрған кезде, мен өзім реанимацияда жұмыс жасаған балам, ең соңғысында келеді уже ауырып шаршап қалған соңында қиын оны восстановление ету деген сияқты. Енді әрине қазіргі уақытта көпшілік аурулар созылмалы аурулар. Ол ауруларға созылмалы ұзақ мерзімді даже өмірінің соңына дейін тағайындалатын препараттар бар. Енді по факту айтқанда дәрі ешқашан сіздің өліп қалған жасушаңызды қайтадан тірілтіп бермейді, соны түсіну керек. Кез келген препарат, өте көп препаратта симптоматикалық түрде сіздің ауырсынуыңызды басып клиникаңызды жойып береді, сол кезде сіздің жаныңыз тынышталады. Осы дәрінің эффекті. Әрине дәрінің өзі бірнеше эффект бар, соның біреуі осы. Симптоматика клиниканы басып береді, ары қарай болады. Немесе тағы бір дәрілер бар, ол орнын басып береді. Мысалы, жаңағыдай панкреатит, фермент жоқ па, фермент орнын басып береді деген сияқты да. Барып тұрып ауруды түбін ашып емдеп беретін методикалар жоқ, өкінішке қарай. Жоқ, өкінішке қарай. Мен келген адамдарға тағы мынандай бір жаттығу беремін де, 5 минут уақыт беремін. Қазір сіздер де соны жасап көріңіздер. Қайтыс болған бір 20 адамның тізімін, танитын 20 адамның тізімін жазыңыздар. Атанаң, ағайын туғаның, көрші қолаң, ауылдасың, кластасың, курстасың, таныстарың, қызметтестерің. Соларды енді жаназасына барып, сол өліміне қатысып жүрсіңдер, сол 20 адамның тізімін жазыңыздар. Бірінші неменеге атын жазасың, қайтыс болған жасын жазасың, соң кейін неден қайтыс болған жазасың. Соны жаздырып, соң кейін кез келген орнынан тұрғызып сұраған кезде бүйтіп айта бастайды. 61 жаста әкем қайтыс болды, цирроз печени. 56 жаста анам қайтыс болды, бүйрек істемей қалды. Ағам қайтыс болды 48 жасында инсульттан, анау қайтыс болды инфаркттан, анау онкологиядан деп бір 20 адам жазса, соның бәрін ажалынан бұрын және азаппен ауырып қайтыс болған болып шығады. Ілуде біреу, бір 10-20 адамды көтерсең, соның бір-екеуі ғана айтады. Әжем, атам 91-ге, 95-ге кеп, өз ажалымен кәріліктен қайтыс болды деп. Сол 100 адам жазсаңыз, соның ішінен бір-екеуін әрең табасыз. Қалғанның бәрі ажалынан бұрын емделіп, бірақ азаппен қайтыс болған. Мен бәрінен сұрайым, осы кісілерді емдеттіңдер ма? Иә, емдеттік. Бала шағасы, ағайын туған емдеттік. Көмектесті ма? Көмектескен жоқ. Соң кейін сол адамдарға сізге де соны жазып шықсаңыз, бұл сізге керемет миыңызда жарылыс болатын жаттығу болады да. Соны жазып шығыңыз да, енді сізді дәл сондай тағдыр тосып тұрмағанына қандай сеніміңіз, қандай кепілдігіңіз бар. Егер олар ажалынан бұрын танысыңыздың түгелі азаппен барып ем таба алмай, түрлі дәрі дәрмек ішіп ажалынан бұрын қайтыс болып жатса, дәл сол тағдыр сізді тосып тұрмағанда қандай кепілдік бар дегенде ешқайсысы айтады. Ешқайсында ондай кепілдік жоқ. Содан ақ көруге болады. Сіз өзіңіз ақ, оны мен айтпай ақ, өзіңіз ақ содан бір қорытынды жасап аласыз. Яғни химиялық дәрі тек қана уақытша ағзаңыздың ауырсынғанын басып береді екен. Енді орысша айтқанда, ағылшыннан келген симптомы дейді, аурудың белгісін. Жаның қиналып тұр, 1-2 сағатқа, 1-2 күнге, 1-2 аптаға сені кішкене тыныштандырады, болды. Анау ауру ішіңде қалды, ол асқынады. Мысалы, қант диабеті, давление дейік. Дәрі ішесің, ол міндетті түрде бауырдан улайды да, бауырдан өтеді, бауыр фильтр тазалайды. Анан түсірдің, уладың, анау қайтадан көтерілді. Қайтадан уыштың, түсірдің, ағзаң уланды, анау қайтадан көтеріледі. Сен ойлайсың, мен емдеп жатырмын, қан қысымын, қан диабеті, басқа бірдеңкені. Мысалы, гормон жетіспейді дейді, эутерокс береді, немене береді, қалқанша безіне, ревматоидный артрит болса метаджек, метатрексан деген нәрселерді береді, гормонозаместительный. Соны ішкен кезде кішкене тыныштанады, ал ішкі жаңа бездері ол гормонды өндіре алмайды. Ол құрыды деген сөз. Солай ғой. Шындығы сол ғой, да? Келісеміз. Өте дұрыс. Мен айтқым келеді ағашы, ойымыз бір жерден шығады. Ең бірінші соны ұйымдастыру да. Айта тұрмын ғой, біз қазір кішкене отырып ойлану керек, осының бәрін біз жасап жатырмыз. Өміріміздің салты болып кеткен. Қазір білмейтін шығарсыз, оның нәтижесі көрінбейді. Бірақ та 20 жыл, 10 жыл, минимум 10 жылдан кейін ол шығады бәрібір де.
ол 100% гарантия. Қазіргі шығып жатқан пациенттер кезінде 10 жыл алдын сол бастаған сол әрекетті қателікті жіберген адамдар. Сол үшін қазірден бастап қолға алып, немесе ауырсаңыз қазір емделіп, ары қарай уже уақыт бар, мына видео сізге себепші да, уже көріп, бүгіннен бастаңыз, келіңіз, өзгертіңіз да уже. Бұл өмір бір-ақ рет беріледі. Оны ауру өткізсең де қиын деген сияқты. Енді менің өзім ұстанғаным, аурудан күтініп құтыла алмайсың. Бәрі айтады, сақтанып жүр, күтініп жүр, мүмкін емес. Бактерия, вирус, грибок, паразит, раковый клетка, триллион оларды құртып жіберу жер бетінде ауаны, атмосферадағы ауаны құртып жіберумен бірдей. Бактерия 3-7 миллиард жыл бұрын адамнан бұрын жаратылған, соң кейін тіршілік пайда болған. Олардан құтыла алмасақ не істеу керек? Олармен күресетіндей сен мықты болуың керек, иммунитетің мықты болу керек. Басқа амал жоқ. Ал ауырып қалдыңыз ба? Яғни иммунитетіңіз құлады деген сөз. Жаңа патогендер, бактерия, вирус, грибок, паразит, раковый клетка басын көтерді, олардың саны триллион болып көбейіп алды. Егер иммунитетіңіз мықты болса, сіз ауырмаушы едіңіз. Иммунитетіңіз осал болғаннан кейін ол оған қарсы тұра алмайды, оны жеңе алмайды. Жаудың әскері мұздай қаруланған, ол 100 000, ал сіз мысалы тұрады. Ал сіздің иммунитетіңіз 1000 ғана. 100 000 әскерге 1000 әскердің шамасы келе ме? Келмейді. Ал не істеу керек? Сол кезде иммунитетті көтеру керек, табиғи жолмен. Иммунитет көтергеннен кейін барып, қалай көтеру керек? Табиғи жол. Мен айтатын едім, табиғи шөп дәрілер. Ол химия емес. Сіз табиғаттың бір бөлшегісіз, ол шөп дәрілер де табиғаттың бір бөлшегі. Мысалы, сіз қарныңыз ашып отырса, мен целлофан бір мешоктарды алып, содан ұн жасап сізге тамақ берсем, сізге тамақ бола ма? Болмайды. Дәрі сол сияқты. Тура сол сияқты. Ол сізге ешқандай ем болмайды. Миға баратын сигналды ғана өшіріп қояды уақытша. Емделудің менің түсінігімде бір-ақ жолы бар. Иммунитетті көтеру. Иммунитетті көтерудің бір-ақ жолы бар. Табиғи жолмен шынығу, зиянды нәрсені бас тарту, содан кейін шөп дәрілермен, табиғи биенің сүті, түйенің сүті, емдік шырындар ішу арқылы иммунитетті қалпына келтіріп алу керек. Содан кейін ол жаңағы ауруды жеңеді. Менің мысалы ешқандай медицинада бір күнде оқығам жоқ, бірақ осы жан мен тәнге 92-ші ағым кемінде бір 500 медик келген шығар. Соның ішінде екі мединституттың профессоры келді, ғылым докторлары, 100 қол астында дәрігерлер істейтін 30-40 жылдық тәжірибесі бар медиктер де келді. Солардың көбі осыған келіседі. Дәстүрлі ем бұл ықылым заманнан, қазақша айтқанда, атам заманнан бәленбай 1000 жыл бойы жер бетіндегі миллиардтаған халықтың атадан балаға жинаған үлкен зор тәжірибесі. Ол мұны алатаудай. Ал химиялық медицина бір жұдырықтай тасқаны шығар. Бәленбай халықтың мыңдаған жыл Авиценнадан бастап, Гиппократтан бастап, қазақта өте бойдақ бар, әрбір халықта осындай керемет ғұламалар болған, емдік шөптерден неше түрлі дәрілер жасау, одан кейін табиғи жолмен емдеу. Мысалы, мал, жануар ашықса, ауырса ашығады, болмаса бір емдік шөптерді өздері таңдап жейді түйсік арқылы. Адамда тіл бар ғой. Сол тілінің арқасында ұрпағына өсіп үйреткен болатын. Оның жарында осы паллиативный медицина, яғни химиялық дәрілермен емдейтін медицинаға қанша жыл болды? Шыққанда бір 120 жыл болды. 120 жыл болды. Ал адамзат болып қалыптасып, атадан балаға бір ғылым білім бере бастағанына енді 10 000 жылдан асты. Амынаған 120 жыл ғана. Сондықтан өздеріңіз осы жерде ара жігін ақ пен қарасын ажыратып алсаңыздар болады. Өзіңіз айтсаңыз, мысалы, осы жерде ауырып отырған адамдар больницаға барып, қандай да бір поликлиникадан укол, таблетка, система алып, болмаса операция жасатып, больницада жатып, ауруынан құлан-таза емделіп кеткен адам бар ма? Комментария жазыңыздаршы. Маған мысалы зейнетке шыққан көптеген дәрігерлер келді. Мысалы Асылбек деген бір дәрігер келді, ол кісі 65-те, 64-те, ол кезде мына Қалқамандағы больницада заведующий жұмыс істеген. Лечебный часть. Сонымен 40 жылға жуық еңбек істеген. Сонда қолынан қанша мың адам өтті, біреуін емдеп жазбаппын дейді. Біреуін емдеп жаздым деп айта алмаймын. Өзінің ауырмайтын жері жоқ. Көп нәрсеге осы жерде өзіме жауап алдым. Мысалы бізде аутоиммунный заболеванияда екі-ақ дәрі бар. Біреу гормон, ол гормон уже ең соңғы сатысы. Ары қаратай уже ота жасау керек. Ал көп адамға ота жасамайды, сондықтан гормонға отырғызады. Даже біздің өзіміздің танитын дәрігерлер де бар, сол гормонда отырған. Кейде келеді,
ертең жас боласың, бір айдан кейін жас боласың деп шығарып саласың да, бірақ өзің біртүрлі бір не жетпейді, менің қандай білім жетпейді деп. Көрдіңіз бе? Сізге айтады. Өйткені мен көремін дейді, анда жібересің, өзіңе сол дәрігерді көресің, сен бір дәрі бердің, ол бүйрекке кетті, нефрологқа, одан кейін гепатологқа кетті, содан кейін эндокринологқа кетті, ана бір ағзасынан кейін бір ағзасын күйретіп жатырмыз. Мысалы, бүгін келіп отырсың, мен өзіңе көрсеттім, осында бір өте Қазақстанға танымал бір үлкен азамат келді. Соның ана көшірмесі дейді ғой, больницадан алған выпискасын қарасам, ақ жерден дәріні мынанша дәрімен емдеген ғой. Әрбір сол химиялық дәрінің, өзіңіз кез келген дәріні алып қараңыз, екі жолға соның көмектесетін нәрсесін айтады. Давление түсіреді, ана қандағы бір некелер реттеп береді деп екі жолға жазады. Ал астындағы парағын ашсаң, көзге көрінбейді ұсақ әріппен мынанша. Осындай болады ғой, ананың келтіретін зияны. Тигізетін пайдасы екі ақ жол. Сонда зияны 100 есе артық болып отыр ғой. Ал кез келген емдік шөпті алсаңыз, түйе табан болсын, кез келген бір айталық бақ шөптер бар, өтігі 1000-нан астам шөп бар. Олардың тигізетін пайдасы 10 бет болса, противопоказание дейді, қарсы көрсеткіштері бір екі шақ жолға жазады. Бүйрегінде тас болса, ана болса, мына болса жасауға болмайды. Өзіңіз қазір көзіңіз ашық қой, осындай қарапайым қараңыз. Лечебный травы деп кез келген шөптерді қарасаңыз, болмаса кез келген приднизол, дексаметазон кез келген дәріні қарасаңыз, мынандай екі жолға айтады, мынандай ауырсынуды басады, симптоматический деген сол ауырсынуды басады. Ал неге дәстүрлі дейді, және доказательный дейді. Бұны дәстүрге айналдырған Рокфеллер деген мырза, Карнеги екеуі. Олар бұрынғы фитотерапия, шөппен емдеу, натуропатия сияқты халықтың жинаған дәстүрлі университеттер болған. Кәдімгі 18 ғасырдың аяғында, 19 ғасырдың аяғында көп университеттер болған. Кәдімгідей жер бетінде көптеген мемлекеттерде, мысалы Чеховтың өзі сол кезде емдеген ғой, сол сияқты адамдар өте көп болған. Кәдімгі университеттер болған. Солардың бәрін жапқызып, түгелдей орнына тек қана паллиативный, химиялық жолмен емдеуді жолға қойылды. Ол үшін профессорлар дайындалды, кітаптар жазылды, университеттер ашылды. Ал бұрынғы табиғи жолмен емдейтін хиропрактика, табиғи жолмен шөптермен емдейтіндердің бәрін алаяқтар, шарлатандар деп көбін соттатқан кезінде. Сондықтан бүгін осындай жағдайға біз тап болып отырмыз. Былай қарағанда ғылым білім жетілді дейміз. Бірақ жаңағы сияқты қанша адам қайтыс болды, солардың бәрі ем алған, бірақ ажалынан бұрын азаппен қайтыс болған. Өйткені мына химиялық дәрі аурудың түпкі себебін, тамырын тауып, тамырын жойып жібере алмайды. Ал енді мынау жаңа қазақ YouTube каналы, сіздер жан мен тән каналына кіріп, сонда көріңіздер. Қазіргі жағдайда міне 5-ке көбейтетін болсақ, 9-ды 5-ке көбейтсек, бір 300-ден астам сұхбат берілген шығар. Шындығын 300 емес, мысалы әр ағымға келген, мысалы да 150-200 адам болса, соның 99-ы пікір бере алады. 10 пікір. Сонда 5-6 мың пікірді естисіз. Қанша анда барып, мұнда барып, химиямен уландым, ал табиғатпен емделдім деп айта алады. Сонымен Берік, өзіңе де ізденіп жүр екенсің. Мен жастардың ізденгенін өте қалаймын, өте құптаймын. Қолдан келгенше көмектесуге тырысам. Танымалдығын арттырып, басқадай көмектеспен. Мысалы, қазір мына компьютермен айналып жатқан, жасанды интеллект, робот жасап жатқандарға кәдімгідей өзім демеуші болып, ақша бөліп соларды көмектесіп жатырмын. Бірақ мен мысалы грыжаны емдеудің миопрессурный массаж арқылы атақты Дженнет Тревел деген Американың президентін емдеп жазған дәрігердің 2 кітабын сатып алдым. Конкинің 100-деген видеосы бар. Соны қанша нейрохирургтарға берем. Айтам, сендер үлкен қиянат жасап жатсыңдар. Үлкен, мен кейде тікесіне айтам, сендер ОПГ-сыңдар деп. Организованный преступный группа деген сөз. Адамдарды пышаққа салып, наркоз бересінде, соясында қоя бересің, ол адам мүгедек болып жатыр. Орнына былай табиғи жолмен қарапайым массажбен аяғына қойып жіберуге болады ғой. Ешқайсы оқығысы да келмейді, қарағысы да келмейді. Оған қарағанда Берік, сен қарап ізденіп жүр екенсің. Осы ізденісінен тайма деп айтқым келеді. Түбі дамыған елдерде, Америка болсын, Франция болсын, Европаның Германия, Швеция деген елдерде
натуропатия, интегративный медицина, превентивный медицина, алдын алу, антиэйдж медицина, нутрициология осы қайтадан жанданып келе жатыр. Бірақ Қазақстанда бұны мемлекет қолына ала қояды деген сенім жоқ. Бүгінгі мәмстің былығын кешегі депутаттар шулатып айтып жатыр, қанша миллиардтаған ақша ұрдалған, қаншама миллиардтаған ақша қалтаға кеткен, ешкімге ешқандай көмек көрсетпеген. Осы жерде мен айтатын едім, мен медицинаны толық жоққа шығаратын адам емеспін. Медицина керек қай кезде? Тек қана жедел жәрдем ретінде. Мысалы, қан қысымы кетіп бара жатыр, қазір инсульт инфаркт болу керек, болып қалуы мүмкін, тоқтата қоюға, тек уақытша. Уақытша қайталап айтайын, аудан емдеп емес. Қантың көтеріліп бара жатыр. 30-ға кетіп, комаға кетіп барғанда тоқтата қою. Жүрек қан тамырың бітеліп қалды, аяқтан әкеліп, оған тамыр жалға қояды, болмаса стенд салып береді. Өтің толып қалды, оны алып тастау керек деген сияқты. Соқыр ішек, болмаса бір апатқа ұшырап қалдың, көлік апатына деген сияқты. Енді онкология кей кезде енді басталып келе жатқанда хирургиялық неменемен кесіп алып тастау керек. Кей кезде химиотерапия көмектесіп жатады. Осындай жағдайда ғана керек. Ал созылмалы аурудың шындығын айтқан кезде бірде-біреуін ешқандай әлемнің медицинасы Қазақстанға емес, әлемде емдеп жатқан жоқ. Әлемдік проблема. Әлемдік проблема. Бұл Қазақстандағы емес, бүкіл әлемдік проблема. Солай ғой? Иә, мен ойымды айта кетсем, артық рұқсат болса. Жаңа айтасыз ғой, шынымен де мысалы өт қалтасын алып тастайды. Ол хирургиялық ем да, мысалы. Бірақ өт қалтаны алып тастау ем емес ол. Иә, алып тастады, сол кезде алып тастау керек болды. Толып кетсе. Иә, алып тастайды, ол хирургиялық ем деп айтылады ол. Ол бірақ негізгі ем емес қой, өт қалтасы жоқ деген уже почти бір орган жоқ сияқты да, ол да бір орган ғой кішігірім. Негізгі ем емес. Сол үшін ана өт қалтада тас жиналмай тұрып, соны жиналмаудың әрекетін қылса, бұл даналық та ақылдылық. Ал қалған енді ары қарай мен айтамын, шыны керек, дәрігерлердің ешқайсысын жоққа шығармаймын. Иә, бірақ олар сол жағдайда асқынып келген адамға одан басқа көмектесетін олардың варианты жоқ. Амал жоқ. Амал жоқ. Ал адам енді бізде қазір біз клиникада жұмыс жасаймыз, скорыйда жүреміз. Адамдар біздің халық денсаулығын дәрігердің жауапкершілігіне беріп тастаған да. Өзінің денсаулығына өзінің жауапкершілігі жоқ. Өте көп осындай адамдар бар бізде. Біздің мен қазір скорыйда жүрген балалардың бәрін өзім қатты құрметтеймін, сол үшін стресске төзіп жүрді солар. Өзінің денсаулығын, баласының денсаулығын дәрігерге алып тастаған. Ол жауапты емес өзінің денсаулығына. Вот сол үшін жаңа айтқандай инсульт болсын, инфаркт, ол қанша жылдан бері болып жатқан жағдай сіздің ағзаңызда. Бүгін болған жоқ та. И оны болдырмау үшін сіз қазірден бастап алдын алумен айналыссаңыз, осы ең дұрыс дана жол деп айтамын. Бұны әлемде превентивный медицина дейді. Негізгі медицинаның міндеті аурудың алдын алу еді. Осыны болдырмау. Ол үшін мен ойлаймын, мектептен бастап. Қазір осында қатысып кеткен қанша ұстаздар, мектеп директорлер келеді де бәрі айтады. Осыны мектеп программасына енгізу керек. Денсаулықты қалай сақтауға болады. Мен үлкен кісілердің өзін айтамын, өңештен өткеннен кейін тамақ қайда барады десең, көбі қарынға барады деп айта алмайды. Кейбіреу айтады, асқазанға барады. Асқазаннан кейін ары қарай қайда барады десең, бірде-біреу 150 адам ішінен бірде-біреу айта алмайды. Өйткені ағза жайлы түсінік, ағзаның қалай істейтіні жайлы түсінік. Мүлде жоқтың қасы. Бұл жайлы біз осы негізгі жан мен тәнде 6 күннің ішінде қарапайым әліппесін береміз. Сондан кейін соны түсініп алғаннан кейін негізгі ағзаны сақтау жеңіл. Мысалы, машиненің көлігі, көліктің моторы, мысалы, көліктің моторы бұзылмау үшін үш-ақ нәрсе керек. Оны мен қазір 30 секунд айтып беремін. Дұрыс өзінің майын құй, 7000 майын ауыстырып отыр, суықта қыздырып алып жүргіз. Болды. Мен 30 секундта сізге көлігіңіздің моторы 500 000 километр жүріп беретін жағдайды айтып бердім. Күту қалай керек. Адамның ағзасы дәл сондай болмаса да қарапайым. Онан ауырмау үшін не істеу керек? Тамақ таңдағанда пайдалы зиян деп таңда. Қимылда, күнде 5-6 мың адам отырып тұру жаттығуын жаса, көп қимылда. Ұйқыңды қандыр, ерте жатып, ерте тұр. Химиялық ешқандай нәрсе тұтынба. Химиясы бар, ұзақ сақталатын тағамдар. Стресс, депрессияға түспе. Болды. Осы 5-ақ нәрсе. Осыған аулақ болсаң, сенде ешқашан ауру болмайды. Ал стресс, депрессияға түсіретін 5-ақ нәрсе. Екеуі өткенде, үшеуі болашақта тұр. Өткендегі қайғы мен реніш, болашақтағы уайым, үрей, қызғаныш. Адамның миы не өткенде, не болашақта ойлап тұрады. Осыдан ада болсаң, стресстен ада болсаң, 80% ауру жоқ. Ал оның алдында айтқан зиян тамақ, шала ұйқы, аз қимыл, химиядан ада болсаң, тағы 20% аурудан құтыласың. Болды.
Өте қарапайым, жаңағы машинаның моторына дұрыс май құй, 7000 ауыстыр, суықта қыздырып алып айда деген сияқты. Ары қарай оны қатты тереңдеп қажеті де жоқ. Осы қарапайым ережені ұстанса, кез келген адам 90-100 жас өмір сүруге лайық. Бірақ осының ішінде ең қиыны жаңағы нәпсі. Зиян тамақ шала ұйқы, аз қимыл, химия тұтынып жатқан сенің нәпсің, тәуелділік, зависимость. Ал стресс одан да айту оңай. Құтыла сал деген. Кешір дейді, ешкім кешіре алмайды. Миға жазылып қалған нәрсе. Өткен жоқ қайғыны ұмыт, қайғыра берме, өзің ауырып қаласың дейді, ол да көмектеспейді. Болмаған нәрсені уайымдама, не болса да қорықпа, ешкімді қызғанба деп айтады. Ол да мүмкін емес, емес, мүмкін, бірақ қиын. Осы екі нәрседен, тәуелділікпен, жаңағы стресстен құтылған адам денсаулық 100 жасқа дейін тамаша болады. Кәрілікпен ауру егіз ұғым емес. Осыны көріп отырсаңыз, көп айтады, 70-тен асқаннан кейін қыңқыл-сыңқыл көбейеді, жас келіп қалды ғой дегенде. Мен көрсетемін, 90-дағы 100-дөгі апалардың, ақсақалдардың Европада, Қытайда, Жапонияда жас жігіт сияқты турникке тартылып гимнастика ойнасып жатқан. Сондықтан адам жастан адам сайып, кәрілікпен ауру егіз ұғым емес. Осы сияқты тек қана университеттің берген білімімен шектеліп қалмай, ары қарай ізденіп, сол ізденген біліммен халықпен бөлісіп, ағартушылық жолында жүрген балаларымызға мың алғыс. Осы жолдан тайма. Қазақстанда интегративті, жаңағы превентивті медицина, алдын алу медицина, антиэйдж, кәріліктің алдын алу медицина, натуропатия, нутрициология, табиғи жолмен емделу жолға қойылуына мұрындық болыңдар, себепші болыңдар. Ары қарай айтам, ординатура оқисың ба, оқимын, резидентура оқисың ба, оқимын. Онда айтам, сол ОПГ-ның бір мүшесі болып шығасың. Организованный преступный группа, халықты дәрімен улап, ажалынан бұрын о дүниеге аттандыру. Дәрігерлерге ешкім ол үшін заң жүзінде бір қылмыстық іс қозғамайды. Өйткені соғыс кезінде, қазір Украина соғысып жатыр Ресеймен, болмаса екінші дүниежүзілік соғыс кезінде бір адам 100 адамды өлтірсе, кеудесін орден тағады. Ал бейбіт кезде бір адамды өлтірмек тұрмақ, жағын сындырып, қолын шауып тастасаң, сен бәленбай жылға сотталасың. Өйткені анау заңды түрде мемлекет саған рұқсат берген бәленбай адамды өлтіріп тастауды. Заңмен рұқсат беріліп отыр. Ал бейбіт кезінде заңмен рұқсат берген жоқ. Медиктер дәл солай. Мемлекеттің бекітіп берген заңды түрмен адамдарға химиялық дәріні беру арқылы өмірлерін қысқартып жатыр. Ол үшін оларға ешкім қылмыстық іс қозғамайды. Заман солай, жүйе солай. Сондықтан ОПГ-ның мүшесі болудан адам болып келдім өмірге, адам болып өтіп тілегім деп, адамдарға барынша жақсылық жасауға, денсаулықты нығайтуға, денсаулықтың алдын алуға, қалған өміріңді арнау әлде қайда дұрыс деп ойлаймын. Әрине, кез келген адам айтады, қанша жыл оқыдым, жанымды бағуым керек. Жаныңды екі түрлі нәрсемен бағуға болады. Адамдарға пайда тигізіп, болмаса адамдарға зиян тигізіп. Ал қазақ айтады, бастың амандығы, астың адалдығы керек дейді. Бір тиын ақша тапсаң, адал табуың керек. Егер беріп жатқан емің адамға емдемей, оны қайтадан денсаулығына нұқсан келтіріп, оны жанын қинап өлтіріп жатса, одан да бір жерге барып жүкші болғаның, еден сыпырғаның, 1000 есе тамақ пісірғаның пайдалы болса, 1000 есе артық болар еді. Арың таза болады. Малым жанымның, жаным арымның садағасы деген қазақтың жастары көбейсін. Сол кезде еліміздің де сапасы өседі. Бізде Европаның дамыған, әлемнің дамыған елдерінің қатарына қосыламыз деген үміт бар. Жаңа Қазақстанды жасайтын жаңа қазақтардың саны көбейе берге, соның ішінде сізде болуыңызға тілектеспін. Осы бүгінгі ақпараттан, бүгінгі сұхбаттан егер жаңа бір ой түйсеңіздер, осыны комментарий жазып, лайк қойып және тарата жүріңіздер. Жақсы күндерде кездескенше сау, сәлемет болайық.